эфирде Кабар 24 арнасынын кезектүү жаңылыктары студияда жумуш иштейтин азамат Абылкайыр. Елде соңгу 2,5 жылда отбасыздагы зорлук-зомбулук себебинен 300 адам көз жумду, миңден аса адам жаракат алды. Үй ичинде жанжал чыгарган 37 миңден астам азамат акимчилик жоопкерчиликке тартылды. Мемлекет башчысы Касым-Жомарт Токаев бүгүн Ички иштер министрлигинин алка мажилисин өткүзүп, жыйында жагдайды түзөө үчүн алдын алуу чараларын тапшырды. Әсіресе участкелик инспекторлор шешүүчү рөл аткаруу керек. Сонда гана адам өмүрүн аман алып кала аламыз. Бул маселе адилетти мемлекет куруу үчүн өтө маңызды. Көптөгөн әлеуметтик кеселдин түп тамыры, сонун ичинде кылмыш көбүнө турмушу начар отбасылардан баштау алат. Мындай отбасылардагы зорлук-зомбулуктар балалардын сана-сезимине жана психикасына кери эсерин тийгизет. Сондуктан укук коргоо органдары адамдардын кундулуктар жүйөсү менен мүнөз-кулук моделин өзгөртүүдө шешүүчү рөл аткара алат жана аткаруу кажет. Елде соңғы 3 жылда жол көлік оқиғалары 9%-ға көбейді. Салдарынан 6,5 мыңнан астам азамат қаза тауып, 55 мыңнан астам жарақат алды. Мәселен, жаяу жүргіншілердің кінәсінен тек биылдың өзінде 164 жол көлік оқиғасы болған. Мұны жиында президент айтты. Шын мәнінде біз жыл сайын ірі елді мекендердің халқынан айырылып отырмыз. Бұл еліміз үшін нағыз қасірет. Біз адамдардың өмірі мен денсаулығы ең басты құндылық екенін үнемі айтамыз. Сондықтан жағдайды түзеу үшін жүйелі шаралар қабылдау керек. Ең алдымен барлық азаматтың назарын жол жүру ережелерін мүлтіксіз сақтауға аудару керек. Полицияның жоғары деңгейдегі өкілдері университеттер мен мектепке барып, заңды жастарға түсіндіруі керек. Әсіресе заң бұзудың салдарын анық көрсетуі тиіс. Мұны мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев тапсырды. Қоғамда заң үстемдігі тәртіп болуы қажет. Полиция қызметкерлері осы қарапайым тұжырымдаманы халыққа, азаматтарға, әсіресе жастарға жеткізуі тиіс, деді президент. Арыз шағымдарды барынша жылдам әрі кәсіби түрде қарастырып, әрекет ету қажет. Алайда шағымдардың көптігі құқық қорғау жүйесінің бұл міндетті тиісті деңгейде атқарылмай жатқанын көрсетеді. Азаматтар жылдар бойы талай мекеменің табалдырығын тоздырып, нақты жауап таппай, шындыққа қол жеткізе алмай жүр. Сондықтан менің тапсырмам бойынша құқық қорғау жүйесін реформалау жөніндегі комиссия қылмыстық және қылмыстық процестік заңнаманы жетілдіру туралы заң жобасын әзірледі. Бұл құжат тергеушілердің және анықтаушылардың жұмысын жеңілдету үшін керек. Сондай-ақ президент алаяқтарға қарсы табанды күрес жүргізу керек екенін айтты. Оларға ешқандай жеңілдік жасалмау керек, себебі алаяқтардың жасаған әрекеттерінен халық зардап шегуде, деді мемлекет басшысы. Өкінішке қарай біздің жастарымыздың арасында заң сауатсыздығы кеңінен таралған. Басқа сөзбен айтқанда жастарымыз заңды білмейді, заңды сақтаудың мән маңызын түсінбейді. Ал мұндай құқықтық сауатсыздықтың салдары өте ауыр. Ел аумағында ретсіз әкелінген шетелдік көліктер де жолдағы жағдайды ушықтырып жіберген. Олар тіркеусіз жүрді. Мұндай көліктерді тізгіндеген жүргізушілер жол жүру ережесін өрескелі бұзды және көбіне жазасыз қалды. Сондықтан құқық қорғау органдары осы саладағы мамандармен және азаматтық белсенділермен бірлесіп аталған мәселемен жан-жақты айналысу керек. Жиында мемлекет басшысы осыны қатаң тапсырды. Уәкілетті мемлекеттік органдардың үстірт шешімі осындай көліктердің елге жаппай әкелінуіне себепші болды. Енді жіберілген олқылықтарды түзеуге мәжбүр болып отырмыз. Оның ішінде Ішкі істер министрлігінің де қателіктері бар. Бұдан бөлек шетелдік көліктерді әкелумен және оны есепке қоюмен айналысатын қылмыстық схемалар пайда болды. Оған полиция қызметкерлерінің де қатысы бар. Әділетті әрі құқықтық мемлекетте бүкіл құқық қорғау жүйесінің атына кір келтіретін мұндай заңсыздықтар жол берілмеуі керек. 8-ші сайланған парламент мәжілісінің бірінші сессиясы ресми түрде жабылды. Бүгін қос палатаның бірлескен отырысы өтіп, депутаттар бірінші қыркүйекке дейін каникулға кетті. Бүгінгі отырысқа сенат төрағасы, мәжіліс төрағасы, үкімет басшысы және мемлекеттік кеңесші қатысты. Мәжіліс төрағасының айтуынша, бірінші сессия небәрі 100 күнге созылды. Бұл сессия барысында палаталардың үш бірлескен отырысы болды. Мәжіліске алғаш рет 6 саяси партия сайланды. Осыған дейін ұзақ уақыт бойы оппозицияда болған партия парламент көтті. Бұл жолғы сайланым
Қазақстан тарихындағы ең көп партиялы парламент болып отыр. Мәжіліс түрлі көзқарастар мен саяси күштер тоғысқан алаңға айналды. Халық қалаулыларының жаңа толқыны келді. Мәжіліс құрамы ұзақ жылдан бері алғаш рет бір мандатты округтен сайланған шынайы әрі тартысты бәсекеде озып шыққан депутаттармен толықты. Сонымен қатар әйелдер мен ерекше қажеттілігі бар адамдардың және жастардың қатары көбейді. 8-ші сайланымды басқа шақырымдарға қарағанда ең жас парламент деп айтуға болады. Жасы әлі 35-ке толмаған 13 депутат Қазақстан жастар атынан өкілдік етуде. Елорданы дамытудың 2035 жылға дейінгі жаңа бас жоспар әзірленіп жатыр. Онда тұрғындар үшін жайлы орта қалыптастыруға басымдық беріледі. Бұл жайында қала әкімі Жеңіс Қасымбегі мәлімдеді. Бүгінде бас шаһар тұрғындарының саны 1.370.000-нан асқан. Қалаға жыл сайын 50.000-ға жуық адам келеді. 30.000 бала дүние есігін ашады. Шаһар маңындағы Талапкер, Қосшы, Қоянды секілді елді мекендерден Елордаға күн сайын 150.000 адам қатынайды. Қаланың тез дамуы мен халық санының өсіміне байланысты Елорда алдында бірқатар жаңа міндеттер бар. Бұл тұрақты экономикалық өсімді сақтау, тұрғындардың өмір сүруіне қолайлы жағдайлар жасау, инфрақұрылымдық даму және экологиялық тұрақтылықтың қамтамасыз ету, миграциялық ағымды бақылау. Осыған орай біздің алдымызда күрделі міндеттер тұр. Ол миграцияның жоғары қарқын жағдайында жаңа жұмыс орындарын құру бойынша тиімді шаралар кешен қабылдау. Елордада құрылысы ұзаққа созылған 30-дан астам тұрғын үй биыл қолданысқа беріледі. Осылайша 4.000-ға жуық үлескер көптен күткен пәтеріне қол жеткізеді. Қала әкімі Жеңіс Қасымбек бүгін орталық коммуникациялар қызметінде берген есебінде осылай деді. Әкім бұған дейін құрылысы мерзімінен кешіккен 150-ден астам тұрғын үй кешенінің 120-сы тапсырылғанын айтты. Қалған нысандарды салу осы жылы аяқталады. Әкімдік заң талаптарын орындамайтын үлескерлерден қаражат қабылдауға құқығы жоқ құрылыс компанияларының қара тізімін жүйелі түрде жариялап отыруға ниетті. Жалпы, жыл басынан бері Астанада 1.215.000 шаршы метр тұрғын үй салынды. Жыл соңына дейін ол 3.000.000 шаршы метрге дейін артады. Бұл шамамен 40.000 пәтер, оның ішінде 6.000-ы мемлекет тарапынан халықтың әлеуметтік осал топтарына беріледі. Биыл Елордада Тәуелсіздік даңғылының бойымен өтетін автокөлік көпірі қолданысқа беріледі. Ол жолдардағы көлік нөпірін азайтуға мүмкіндік бермек. Яғни Тәуелсіздік даңғылы арқылы жаңа теміржол вокзалы ауданы бір қатар автокөлік тораптары арасында қосымша қозғалыс ашылады деген сөз. Сондай-ақ биыл елордалық автопарктер 400 жаңа автобуспен толығады. Халық көп жиналатын орындардың бірінде террорлық акті бола жаздады. Қаскөй қолдан жасалған жарылғыш құрылғыны жармақ болған. Абырой болғанда Ұлттық қауіпсіздік комитетінің арнаулы қызметі лаңкестік әрекеттің алдын алды. 19 адам қамалды. Мұндай операцияға қандай жігіттер қатысады? Комитеттің аса құпия бөлімшесі туралы не білеміз? Қорған Қонысбайұлы тасада ғана дайындалып, жүзін көрсетпейтін жауынгерлермен жүздесіп, полигондарында болып қайтты. Көрейік. Биылғы 4 айда Ұлттық қауіпсіздік комитеті ұйымдасқан 8 қылмыстық топты құрықтап, қару-жарақ пен оқ-дәрі жасауға қатысты 7 жасырын цехті жойды. Заңсыз айналымнан 268 қару, 21 граната және 30.000-нан астам оқ-дәрі тәркіленді. Ең сорақысы, халық көп жиналатын орындардың бірінде террорлық акті бола жаздады. Бірақ Ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері лаңкестік әрекетті дер кезінде тоқтатты. 19 адам қамауға алынды. Мұндай қиын операцияларды комитеттің арнаулы мақсатта қызмет өткізеді. 13 шілде елде Ұлттық қауіпсіздік органы құрылған күн. Кәсіби мереке қарсаңында біз комитеттің қопия бөлімшесі дайындалатын полигонға бардық. Шын оқпен қару аттық. Орган өкілдері бұл жерге журналистер бұрын соңды келмеген атап өтті. Шынымен полигонды көпшілік біле бермейді. Жігіттер тасада дайындалады. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің арнаулы мақсаттағы қызметі елдегі элиталы бөлімші саналады. Мұндағы жауынгерлер тек аса күрделі және қауіпті операцияларға қатысады. Атап айтсақ, террористерді ұстау және террорлық әрекеттің алдын алу осы жігіттердің мойнында.
Түйіндемемен қабылданбайтын бір қызмет болса, ол осы А арнаулы мақсаттағы бөлімше. Бұл жерге 23-тен 29 жасқа дейінгі жігіттер арнайы шақырумен ғана келе алады. Үміткер Қазақстан азаматы болуы керек, одан соң әскер қатарында борышын өтеуі немесе әскери оқу орнын тәмамдауы шарт. Ал тексерістің өзі бірнеше деңгейден тұрады. 10 жігіттің арасынан біреуі ғана өтуі мүмкін. Бұл А арнаулы мақсаттағы қызметке мықтының мықтысы ғана қабылданады деген сөз. Физикалық деңгей өте жоғары болу керек, жоғары білімді болу керек. Кем дегенде бойы қанша болу керек? Кем дегенде бойы 180, 180, 185 одан жоғары. Психологиялық талаптары жоғары деңгейде болу керек. Біз арнайы операцияларға қатысамыз, соларға стресс отырушы дейді, сонда болу керек. Арнаулы мақсаттағы қызметтің жылдық жоспары бар. Соған сәйкес дайындық далалық және қалалық жерде өткізіледі. Атын атап жүзін көрсетпейтін жігіттер жолындағысын жайпап өтетін күшке ие. Кәсіби һәм жоғары деңгейде операция жүргізуге мүмкіндіктері бар. Мысалы, автокөлік бар, автобус бар, самолет бар, поезд бар, соның бәрін атап өтсеміз ғой. Біздің қызметтің жауынгерлері әрдайым дайын. О, қарулары сақадай сай дайын болып тұр керек арнайы операцияларға қатысу үшін. Примерно 8 месяцев в течение года мы постоянно находимся в режиме сборов. Бір жылдың шамамен 8 айында жаттығу жиындарында дайындықта жүреміз. Қызметіміз аса жауапты әрі күрделі болғаннан соң шеберлігімізді әрдайым шыңдап тұру керек. Тек физикалық тұрғыда емес, техникалық жағынан да жоғары деңгейде қамтамасыз етілгенбіз. Бізге жаңа үлгідегі қару-жарақ пен өзге де жабдықтар берілген. Оның ішінде дыбыссыз ататын қарулар бар. Үстімізде заманауи бронды жилет, уақыт талғамаймыз, операцияны түнде де жүргізе береміз. Физикалық дайындық жеткіліксіз. А арнаулы мақсаттағы бөлімшеге қабылдану үшін ақыл айла керек. Себебі мына көліктер оңайлықпен басқарылмайды. Оның үстіне бұл тек түсірілім үшін ғана шақырылғаны. Әйтпесе мыналардан да қуаттысы әрі зоры бар. Бұл брондалған арнайы техника барлық атыс қаруымен гранатаға төтеп бере алады. 300 аттың күші бар. Қатты жылдамдықпен келе жатып та ата беруге болады. Негізінен қала ішінде операция жүргізуге арналған. Біз полигонда 4 сағаттай болдық. Аз уақытта құпия қызметтің қаншалықты күрделі екенін сезіндік. Жүзін жасырған жауынгерлер камераға икемделмейді. Күнделікті жаттығуын жасай береді, тек соған ілесе білу керек. Яғни бір сәтке де босаңсу жоқ. Талап сондай. Әркез бес қаруың сай, шеберлігің жоғары болуға тиіс. Рухы өр жігіттер отанның амандығы, жұрттың тыныштығы үшін бәріне де дайын. Қажет болса жанын береді. Қорған Қонысбайұлы, Ерлан Оразғалиұлы, Тоқтар Терлікбаев, Искандр Серғалиев, Хабар 24. Францияда 3-ші тәулікке жалғасқан тәртіпсіздік салдарынан олимпиадалық бассейн өртеніп кетті. Нысанның бүкіл құрылысы алаңын қара түтін басты. Ашуға булыққан халық елдегі әкімшілік полиция ғимараттарын өртеп жатыр. Еске салай, халықтың ашуын тудырған 17 жасар жасөспірімнің өлімі еді. Полиция талапқа бағынбаған үшін оны өрелде отырған жерінен атып бастаған. Нью-Йоркте атақты зергерлік бұйымдар дүкені жанып кетті. Өрт сөндірушілер тілсіз жаумен бірнеше сағат бойы арпалысқан, қауіп төнген 5-ші авеню бекітшесінде 100-ге жуық адам эвакуацияланды. Екі тұрғын ауыр халде ауруханаға жеткізілді. Әзірге басқа зардап шеккендер туралы ақпарат түскен жоқ. Daily Mail басылымының деректеріне сүйенсек, таяудағы дүкенде құны 500 миллион доллар шамасында жөндеу және қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізілген. Еске салайық, шаһардағы бұл зергерлік бұйымдар дүкені туристердің ең көп баратын жері, себебі мұнда 1961 жылы Одри Хепбернның өзі голливудтық фильм түсірген болатын. Су тасқыны салдарынан Чили мен Аргентина шекарасында 2000-ға жуық жүк көлігі тұрып қалды. Қарлы боран екі елді байланыстыратын тас жолды жауып тастаған. Жүргізушілердің кейбірі тіпті бірнеше тәулік бойы күтуге мәжбүр. Жергілікті билік шекара қайта ашылғанға дейін кемі әлі бір аптаға жетпейді. Еске салайық, өткен аптадан бері Чилидің оңтүстік және орталық аймақтарына нөсер жауып тұр. Si se genera un asentamiento de la vía.
Мексикада аптап ыстық, елдің солтүстігінде ауа температурасы 40 градусқа көтерілді. Монтерея қаласында адамдар көлеңке іздеумен әлек. Әсіресе ашық аспан астында жұмыс іздейтіндерге қиын болып тұр. Ақш пен шекаралас аймақта жедел жәрдем қызметінің 16 бекеті ашылды. Бұл көрші елге алған мигранттар арасында төтенше жағдайды алдын алу үшін жасалған. Жергілікті билік болса, мұндай күн райы 10 күннен астам уақытқа созылуы мүмкін деп ескертті. Температура қалыпты деңгейден өте жоғары. Соңғы жылдары мұндай бізде болған емес. Әсіресе 10-нан 4-ке дейінгі уақыт қалыпты. Күннің ыстығынан адамдардың қызуы көтеріліп, түрлі аурулар асқынуы мүмкін. Көшеде жүруді шектеу керек. Қазір өңірде осындай уақытша шатырлар құрылып, жедел жәрдем қызметі жұмыс істеп тұр. Аштық жайлаған дала кітабының авторы белгілі америкалық зерттеуші Сара Кэмерон арал мәселесін зерттеуге кірісті. Вашингтондағы біздің әріптесімізге сұхбат берген профессор арал тағдыры туралы батыс тұрғындары көп біле бермейді, сондықтан қызық әрі үлгі боларлықтай адам тағдырымен байланыстырам дейді. Әлемдегі ең үлкен төртінші теңіздің тартылып қалуына не себеп, салдары қандай деген тақырыпқа үңіліп көрмек. Вашингтондағы әріптесім Нұрбек Бекен сөйлесін. Ақштағы Мэриленд университетінің профессоры, тарихшы Сара Кэмерон Арал теңізінің тартылуы себебі мен салдары деп аталатын зерттеуге кірісті. Таяуда Қазақстанға арнайы барып, аралдың маңындағы ауылдың жұртшылығымен кездескен. Теңіздің біртіндеп жоғалған көріністерін NASA-ның суреттерінен көпшілігі жақсы біледі. Бірақ мені сол жердегі адамдар тағдыры көбірек қызықтырады дейді. Меніңше, арал оқиғасына келгенде адамдар жайлы көп айтылмайтыны үлкен мәселе. Сондықтан кітабымда осыған басымдық бергім келеді. Жергілікті тұрғындарға қалай әсер етті және олар қалай бейімделді. Зерттеуімнің ең қызықты бөлігі Арал теңізі мен қазақ мәдениетінің өзара байланысы туралы болмақ. Бұл туралы әнде, кітапта, фильмде көп айтылады. Адамдар теңізге құрметпен қарай бастады. Зерттеуімде денсаулыққа тиген салдары, әйелдер мен балаларға әсеріне тоқталамын. Ең алғаш мәселені ашық көтеріп, Мәскеудің назарын осы мәселеге аударғандар әйелдер болғанда қызықты факт деп ойлаймын. Қызылорда облысының мұрағатынан бастап президенттік және мемлекеттік архивтерді сүзіп шыққан Сараның жоспары көп. Арал мәселесімен айналысатын халықаралық ұйымдармен де тығыз байланыста. Зерттеушінің байқағаны, осы көбедей көп ұйымдардың арасында өзара тығыз әріптестік жоқ. Үйлестіру мәселесіне назар аудару керек деп есептейді. Арал дағдарысы бір елдің ғана емес, Өзбекстан мен Түркіменстан үшін де үлкен проблема. Әсіресе Түркіменстанның солтүстік аймағынан көтерілетін улы желдің салдарын азайту керек. Сондықтан Ақштың халықаралық даму агенттігі Қазақстанды сексеуіл егу бағдарламасын бастауды сұрап отыр дейді. Меніңше, Қазақстан тарапы техникалық жағынан алғанда бөгет салу, ағаш отырғызу сияқты қыруар жұмыстар атқарған сияқты. Дегенмен қазіргі талдауым бойынша медициналық және денсаулық сақтау саласын жақсартуға әлі көп мүмкіндіктер бар. Денсаулық проблемаларының себебін анықтау маңызды. Оған шаңды дауыл әсер ете ме? Олай болса, жел қатты тұрғанда жұртты үйде отырғызу үшін коменданттық сағат енгізу керек шығар. Әлде сапалы медициналық көмек керек пе? Бұлар қосымша зерттеуді қажет етеді. Зерттеуші Арал тағдыры туралы кітап батыс оқырмандары үшін үлкен қызығушылық тудыратынына сенеді. Өйткені қазір Ақшта климаттың өзгеруінен осыған ұқсас көптеген мәселеге тап болды дейді. Сондықтан Арал оқиғасынан қандай сабақ аламыз, неге көбірек назар аударуымыз керек деген сияқты маңызды сұрақтарды қамтымақ. Нұрбек Бекен, Хабар 24, Вашингтоннан. Ел жаңалықтары, биыл Ақтөбе облысында 18 ауылға су, 12 елді мекенге газ құбыры тартылады. Ауылдарда айтпағанда облыс орталығының өзінде су тапшылығы сезіліп отыр. Бұл ретте Маесов және Сарыбұлақ кен орындарынан қалаға қосымша құбыр тарту көзделген. Сондай-ақ су тазалағыш қондырғы орнатылады. Жобаның жалпы құны 30 миллиард теңге. Мамандардың айтуынша, жоба іске асқан кезде қалада шамамен 40 жылға дейін су тапшылығы болмайды. Жалпы облыстағы елді мекен тұрғындарының 90%-тен астамы су, ал 93%-тен астамы көгілдір отынмен қамтылған. Қалып отқан 60 елді мекен бар. Оның ішінде 60 елді мекенді біз 2024 жылға дейін 21 елді мекеніне орталықтандырылған су және 14 елді мекенге кешенді блок модульді орнататын боламыз. Ал қалып отырған 25 елді мекен бойынша бізде халқының саны өте төмен. Толығымен біз президенттің тапсырмасын 2024 жылы аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Швейцария студенттері робот балық ойлап тапты. Ол силиконнан жасалған. Су астындағы тіршілік иелері шошымас үшін робот балық дыбыссыз жүзеді. Құл темірдің қызметінен ерекшелік жайды тілшіміз рет-ретімен айтып береді. Көрейік.
Бұл Бел автономды робот балық. Ол теңіз әлемін зерттеуші ғалымдардың көмекшісі. Су астындағы ДНК үлгілерін жинауға атсалысады. Балықтарды шошытып алмасы үшін Бел өз жұмысын дыбыссыз жүзіп істейді екен. Теңіз әлемін суретке түсіріп, су асты организмдер туралы түсінік беретін үлгілерді жинақтайтын құлтемірдің авторы Швейцариядағы Цюрих университетінің студенттері Леон Гуггенхайм солардың бірі. Біздің мақсатымыз экожүйеге сәйкес келетін және оның бөлігі ретінде қабылданатын платформа құру еді. Сондықтан біз балық сияқты жүзетін, сондай-ақ басқа теңіз қоректілері оны балық ретінде қабылдайтын роботты жасадық. Ұзындығы метрге шақ робот су астындағы офлайн навигация үшін жасанды интеллекті пайдаланады. Сөйтіп барған жерінде оқшауланған электронды ДНК үлгілерін түсіріп алады. Робот балықтың еркін қозғалысы үшін қабырғасы силиконнан жасалыпты. Ал жұмсақ желбезегі суда турбуленттілік тудырмай қозғалуға мүмкіндік береді. Қазіргі заманда мұхиттарға үлкен суасты көліктерін пайдаланамыз, бірақ олардан балықтар қорқып қашады. Ал біздің робот электронды ДНК-ны алу үшін өте қолайлы. Демек, біз тыңшы рөліндегі балықты ойлап таптық. Робот авторлары бұл өнертабыс теңіз биологтарына шамадан тыс балық аулау, ластану және климаттың өзгеруі сынды факторлар әсер еткен әртүрлі риф экожүйесінің қалпы мен биоәртүрлікті зерттеуге көмектеседі деп үміттенеді. Сымбат Қалымжанқызы, Ернар Демесін, Хабар 24. Қазақ күресін 2032 жылғы жазғы олимпиада ойындарына енгізу қажет. Қазақстан барысын ұйымдастырушылар бүгін осындай мәлімдеме жасады. 41 балуан осы жексенбі барыс аренада белдеседі. Биыл қатысушылар саны ұлғайды. Жаңадан ашылған 3 облыстың өкілдері қатарға келіп қосылды. Тек жарыс тәртібін бұзған батыс қазақстандықтар шеттетілді. Жарыстың жүлде қоры 40 миллион теңге. Кешенге кіру тегін. Тағы бір ерекшелігі көрермен арасында 5 қымбат телефон ойнатылады. Сондай-ақ спикерлері құқықтық орган тарапынан жүріп жатқан тексеріс туралы да түсініктеме берді. Қаржылық мониторинг тексерісі бізде оны оқыдық, естідік, білдік. Ол 2011-2019 жылдар аралығында болған нәрселерге тексеріс ұйымдастырып отыр. Ол жерде біз ешқандай жауап бере алмаймыз, ол біздің құзыретімізде емес. Өйткені мынау жаңадан құрылған емес, біз сол қорды өзімізге қазір сол қорды жалғастырудамыз. Біз 2019-дан бастап өзіміздің қызметімізді бастадық. 2019-2023 небәрі 4 жылда біз 3 үлкен турнир ұйымдастырдық. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.